Салық төлеу уақыты аяқталуға жақын. Ал салық төлеп үлгермегендерге ешқандай айыппұл салынбайды. Яғни қазақстандықтар 1 қазанға дейін салық қарызын төлемесе 20 000 теңге айыппұл төлейді деген ақпарат жалған. Мемлекеттік кірістер департаменті бұл ақпараттың шындыққа жанаспайтынын ресми хабарлады. Жеке тұлғалар өткен жылдың жер және мүлік салығын 1 қазанға дейін төлеуі тиіс, ал кешіккен жағдайда айыппұл салынбайды. Тек заңға сәйкес 1 қазаннан кейінгі әр күн үшін өсімпұл жүреді. Ал осы жылдың көлік салығы 31 желтоқсанға дейін төленуі керек. Қазіргі уақытта маңғыстаулық 118347 көлік иесінің 2 миллиард 342 мың теңге берешегі бар. Общая сумма задолженности физических лиц постоянно барлық берешегі бар тұлғаларға ескерту жіберіп жатырмыз. 10 қыркүйектегі мәліметке сай мүлік салығына 61222 адам 58,8 миллион теңге, ал жерге 67743 азамат 21,5 миллион теңге салық төлеуі керек. Егер әрбір тұрғын мойындағы салығын уақытылы төлеп тастаса, ол бюджет үшін айтарлықтай олжа болады. Оны төлеудің де түк қиындығы жоқ, тек телефоныңыз болса болғаны. Телефоныңыздағы App Store немесе Play Market бағдарламасына кіресіз. Мұнда e-салық деп жазасыз. Сонда бағдарлама e-салық қосымшасын шығады. E-салық қосымшасына өткенде сізден ЖСН жеке сәйкестендіру номеріңіз сұрайды. Номерге өткен соң мәзірге кіресіз. Мәзірде салық әмияны бетіне өткенде салықтар бойынша есеп айырылысулар шығады. Яғни сіздің төлейтін жылжымайтын мүлік бойынша, жер салығы бойынша салығыңыздың берешегіңіз сомасы шығады. Осы бойынша өзіңіздің төлеміңізді жасай аласыз. Төлемді екінші деңгейлі банктер мен пошта арқылы да төлеуге болады. Жыл аяғына дейін жеке тұлғаларға арналған салықтық рақымшылықта жүреді. Ол бойынша жеке тұлға өткен алдыңғы жылдардағы берешегінің негізгі сомасын өтеген жағдайда өсімпұл автоматты түрде есептен шығарылады. Ақсындар Табылды, Бауыржан Ниязқұлов, жаңалықтар.